Және соңғы командаға кезек береміз. Түрлі спорт шеберлерінен құралған топ. Қазақтың спорт және туризм академиясы, Номад құрамасы, Алматы. Қазақтың спорт және туризм академиясы, Алматы қаласы. EA Sports, Tiny Game. Рио-де-Жанейро, Астана бағытындағы әуе кемесі Елордамызға келіп қонды. Көрермендердің көңіл-күйі Номад құрамасымен бірге 100%-ға көтерілді. Дауысым үшін ренжімеңіздер, достым мұрным Гаймарик болып тұр. Өзге бидің бәрін біл, өз биіңді құрметте. Қара жорға болмаса. Қазір ханда би билетеді ға? Айтпа. Қырғыздарға рахмет алып келгенде. Жалпы оған бай тұрады. Біз жалпы спортшылар болғаннан кейін Рио жәлетен. Олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов, Ниджат Рахимов біздің академияның студентімен түлегі. Екеуі де көрдің ба, ненің арқасында алып отыр? Ненің? Бидің! Бидің! Көрдің ба? Екі би футинг-футинг, екі алдың күчін-күчін. Көрдің ба? Сосында құрметті ағайын көбісі айтады екен, Номадты әзіл мүлдем ойнамайды, азынан кешкейдің беледі деп. Айналындыре, біз еріп жүрген жоқпыз. Мына әрқайсы спортшы болғаннан кейін болашақ бір Токио олимпиадасына бейін дайындап жатыр мысалы. Осындай билер ертең YouTube-та шығады. Айтқандай, Нижат Рахимов, менің группаласым ғой. Қойшы, өтіп сал. Шын жаңағы би бар ғой мынау? Иә. Соның бәрін мен бергем. Толық сен үйретпеген шығарсың. Жоқ, енді мынау дейтіні бар ғой, сол өзінікі, сосын атшы бана бапкерінің бейдетіні шы? Иә. Оны мен бермегем. Ана Күмісбек! Әділбек! Иә, Әділбек! Соған екі жыл болайтын, биле деп. Ана тойға барған кезде де, антракт кезде сыртқа шық көте берді. Ана не болды лақыр аяғында? Құрма, билегенде алтын алатын еді. О, содан шығады. Ой, жігіттер, қойындаршы! Балан дейін, билемейе қалды ғой алтынды. Қарасай сен бірінші. Бас үйіс басталады ғой, матасы. Тәлі жетпей қалдым, айта бір. Жігіттер, ең бастысы бүгінгі ойынымыз Левиттің финалдық жекпе-жегі сияқты оқымасын. Ол, дұрыс. Ұпай сандарымыз есептемей қалып жатса, сізде ел болып, шулап, қошеметтеп қойыңыздар. Бізде жаңағы өз кезегімізде ырымын жасап қоямыз ғой. 15 команданың ішінде ешкімнің оққа қарай емес шығар. Жігіттер, бір қуантатын қазылар алқасын, бәрі қазақ. Әуетері бір қазаққа нәсілі болады дейсің құқы. Жігіттер, Рио деп өргенше шамал мұна кісілерге де көңіл бауыр қойлық та айнаңыздыр. Ендеше олимпиадалық көңіл күйде жалғастырамыз. Құрметті достар, әкім кубогынан кейінгі күні әкімге ойын жайлы есеп беріп жатқан көмекшілері. Шваля, осында билер болды жайдарманда. Сосын тағымнан деп разы болды. Ойбай, мұрнымай. Мұрнымам мәрушіне кіріп кетті. Осы соң білік есіне түргенде күші болды.
жақсы, жақсы. Тағандай болды. Болды, коррупция жайлы дейді. Айтпаймыз еді қой. Не айтып отырсыңдар? А, сосын бір командашыға күшті біледі. Мынандай екенді қара. Жақсы, жақсы жігіттер. Құдай қаласа келер жылды әкім көбін қолдаймын. Келер жылға дайындалыңдар жігіттер. Нұрғали, скорый помощь шақырып жүріп кетіп бар, ойбай құрсатыш. Достар, әркімнің WhatsApp желісінде әртүрлі конференциялар бар. Егер де қала әкімдеріміздің жеке конференциялары болса, қалай болар еді? Достар, сөз соңында біздің академияның студенттері Рио олимпиадасына барып, елімізге жеңіс сыйлады. Біз де сол дәстүрді жайдарманда жалғастырғымыз келеді. Рахмет, Намат. Намат осында жеңіске деген үмітпен алда, жеңіп бас ұрпақтар осында Қазақстан алға. Ой, бәрекелді, рахмет, қымбат достар, Номад командасы Қазақтың спорт және туризм академиясының басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Көрермендердің қошеметімен бүгінгі сайысқа түскен командаларды сахнаға шақырамын. Командалар сахнаға. Бүгінгі сайыс туралы. Әділ Ахметов. Армысыздар, қадірмен достар, құрметті астаналықтар, қаламыздың қонақтары, құрметті жайдарманшылар. Біріншіден, бүгінгі кереметтей күнде қауышып отырғанымызға өте қуаныштымын. Жайдарман ойынымен баршаларыңызды бір құттықтап қоюға рұқсат етіңіздер. Шыны керек, Қазылар алқасы өте қиналды, оңай болған жоқ. Өйткені суырылып бір команда дара шапқан жоқ. Бірақ десек те, әр команданың өзінің кереметті әзілдері болды, зілді әзілдері болды, сондай астар бар әзілдері болды, жеңіл әзілдері болды. Айта берсек сөз көп, барлық команда бір деп айтсақ та болады. Семей, Орал, жақсы өсіп келе жатқан командалар барлықтарыңызды. Сәттілік тілеймін. Өсу, әрқашанда еңбек. Енді жа өздеріңіз айттыңыздар ғой, бүгінгі ойын көрсетеді.
қазылар алқасының шешімін ести жатарсыздар. Көп рахмет. Бақытжан Жүсіпбеков. Қайырлы кеш, құрметті ойыншылар, құрметті көрермендер, қадірменді қонақтар. Баршаңызды Астана қаласы жастары атынан еліміздің Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Елорда төрінде дәстүрге айналған жайдарман ойындарының Астана қаласы әкімінің кубогы арнайы жобасы биыл осы мерейтой аясында ұйымдастырылып өткізіп отыр. Баршаларыңызға келгенге үлкен алғысымды білдіремін. Ал жалпы бүгінгі ойынға келетін болсақ, осында алдымызда өнер көрсеткен 15 команданың қай-қайсы да жеңімпаз болуға лайық деп есептеймін. Ең бастысы, бүгінгі біздің ойыншыларымыз ана тілімізді ардақтатып, көрерменге көтеріңкі көңіл, жақсы мереке сыйлады. Рахмет сіздерге. Геннадий Шиповских. Кеш жарық, құрметті достар, құрметті жайдарман сүйер қауым, құрметті ағайындар. Ал енді мынау Есен аға сөзінің шыны керек, бүгінгі ойын өте керемет болды. Жалпы жайдарманшылар, бізге осы туристерге өте қиын болды, жалпы баға білу, берудің өзі, себебі жаңағыдай малды баққанға баққыз, отын шапқанға жаққыз дейді. Иә, ол енді шамалы қиынға соқты, себебі өздеріңіз соның нағыз шебері болдыңыздар. Әр команданың ешкімнің артығы жоқ, кемі жоқ. Бірақ дегенмен өзімде осы жаққа бірінші рет емес төре болып тұрғанымыз, төреші болып, дегенмен өзіме қатты ұнаған бұл Энерго Астана және де Орал Гранд командалары. Сонымен алдағы уақытта кім жүзден жүйрік болғанын сәлден соң білетін боламыз. Рахмет. Нұрлан Өтешев. Кеш жарық, қадірменді жайдарман сүйер қауым. Мен де мынаки осында айтылған бүкіл сөздерге қосыла отырып, маған ерекше әсер еткен 13-ші аймақ тобына ерекше рахметімді айтам. Шынымен де мына басқа топтарға қарағанда былай жеке бір бөлек бір ерекше орны бар екен тобы деп айтуға болады толықтай. Рахмет. Мейіржан. Астана кеші көңілді, сол әдемі көңілді сыйлаған, мәз қылған, жаз қылған жайдарман жастарына рахмет. Ал енді миллион тұрғыны бар, мегаполис десек жарасар, Астананың жаңа әкімінің кубогы құтты болсын баршаңызға. Бүгін кубоктан үмітті командалар осал болған жоқ. Енді алмас қылыштай жарқырамаса да өз қабілеттеріне қарай өнер көрсетті. Және биылғы жаздың басты жаңалығы Рио олимпиадасын командалар әдемі әзілдермен өре білді. Көп рахмет. Сондай ақ сіздерге тіл тазалығы үшін рахмет айтқым келеді. Әр ойын сайын шұбарлап сөйлеу азайып келеді қазір. Сол үшін рахмет. Және мыңдаған шақырым жолды артқа тастап келген башқұрт бауырларға ерекше алғысымды білдіремін. Ойын өзіме қатты ұнады. Рахмет. Шын жүрек көзің көбігін алады бүгін. Олжас Сыдықбеков. Кеш жарық, ғазы сүйер қауым. Шын мәнінде жаңа жігіттердің бәрі жақсы айтып өтті. Бүгінгі ойында енді негізінен тақырып болған Рио олимпиадасы. Әр команда қайталаса да, бірақ әр тараптан келді, керемет әзілге ұштастыра білді. Енді бүгін біз саяси әзілді тыңдадық. Бүгін біз тұрмыстық, әлеуметтік әзілге де қанық болдық. Маған соның ішінде ұнаған Көкшетаудың командасы 300 Көкшетау командасына риза болдым. Бізге халық әндей болып кеткен 16 қыздың шын мәнінде қанша қыз екеніне көзіміз жеткізіп берді. 14 қыз екенін біз бүгінгі ойындан біліп отырмыз. Мен де бізде 27 қыз дейтін әнді де біз Нұржан Жанпейісов әншіміз орындайды ғой, соның да әнін қыздарын уже санауға мен өзім бекініп отырмын. Енді одан кейін КТЖ-ның жігіттері жаңағы алтын балықтың КТЖ қызметкерлеріне ешқандай керек жоқ екенін тамаша әзілмен көрсетті. Айта берсек, 15 команданың әрқайсының өзінің бір ерекшеліктері бар. Оның бәріне тоқталып тұра беретін болсақ, біраз уақыт созылып кетер. Бірақ дей тұрғанмен бүгінгі ойын өте керемет болды. Әкімнің кубогына лайық, барлық команда жақсы дайындықпен келген. Рахмет достар сіздерге. Ал енді марапаттауға көшейік. Ортаға бүгінгі сайысқа келіп отырған арнайы қонағымыз Астана қаласы әкімінің орынбасары Ермек Әмірханұлы Аманшаев ағамызды ортаға шақырамыз.
құрметті әртестер, бүгінгі мұнау жайдарманға қатысушы топтар, құрметті ұйымдастырушылар, кешке баршаңызды бүгін шынында да бір тамаша кеш болып отыр, риза болып отырмын. Мына біздің қатысып атқан топтардың деңгейіне, өнерлерінің деңгейіне, мынау әзіл қалжыңдарының деңгейіне қарап, шынында да бір ләззат тауып отырмыз. Сондықтан баршаңызды осы тамаша мерекемен құттықтаймыз. Мен ойлап отырмын, 9-шы рет өтіп жатыр деп айтып жатырсыздар. Шынында да осы жылдары әбден қалыптасып, оңды солын танып, төрт қоласы тең бір үлкен ұлттық деңгейдегі, біздің мынау республиканың деңгейіндегі үлкен бір сондай өзінің орны бар, жөні бар, сан салалы жобаға айналған екен, осында бір үлкен жеңіспен, жетістікпен құттықтауға рұқсат етіңізді. Биыл енді Астана қаласы әкімі кубогында осы бір-екі күннің төңірегінде ұйымдастырушылар болып бір шешімге келдік. Оның жаңағындай жарғылық қорын көбейтіп, биылғы бас жүлденде одан кейінгі жүлделердің барлығын көлемінде шамамен бір екі есеге артуға сонда шешім қабылдап отырмыз. Мен ойлаймын, бұл әрине жаңағы қалай дейді, орамал тон болмай жол болады дейді, сол сияқты осы біздің шараға қатысушылардың легін, деңгейін одан сайын егер кеңейте берсе, көбейте берсе, мен ойлаймын, сол біздің мақсатқа жеткеніміз. Сондықтан тағы да құтты болсын барлығы. Рахмет. Сонымен бүгінгі сайысымызда арнайы жүлдеміз бар. Астана қаласы әкімінің кубогы арнайы жүлде. Башқұртстан құрамасы. Ойыншы номинациясы 150 мың теңге. Қуатжан Базарбаев, 13-ші аймақ. 3-ші орын 300 мың теңге. Элемент Семей. Екінші орын 500 мың теңге. Қтж.кз Астана. Бас жүлде 1 000 000 теңге. Қазақ қатынас жолдары университеті құрамасы Алматы. Достар, мінекей, осымен бүгінгі сайысымыз аяқталды. Енді бүгінгі ойынның соңғы әніне кезек берейік. Жайдарманның әнұраны. Әне, ортамыз солсын,